Сәлем баршаңызға, сіздермен бірге дәміткен бүгін өте дәмді жұп-жұмсақ булочка рецептісін сіздерге ұсынамын. Келесі видео рецептта дәмді күлші нан рецептісімен бөлісемін. Сондықтан да видео рецепт жіберіп алмас үшін менің каналыма лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Булочкалар дайындау үшін біздің қолданатын ингредиенттер бөлме температурасында болуы керек. Ыдысымызға жылы сүт құямыз. Сүт салқын болса, газға қойып жылтып алуға болады. Жылы су құямыз. Үстіне қант, бір ас қасық тұз саламыз. Қамыр жақсы көтерілу үшін осындай одноразовый ашытқы қолданамын. Упаковкасы ашылған ашытқы болса, өзінің свойствосын жоғалту мүмкін. Енді венчикпен немесе вилкамен қант ерігенше жақсылап араластырамыз. Үстіне 2 жұмыртқаны қосамыз, күнбағыс майды құйып, тағы да араластырамыз. Ыдыста менде 750 грамм ұн, осыны електен 2-3 бөліп өткіземіз. Ас қасықпен араластырып аламыз. Қолмен қамыр елейміз. Үстіне тағы да 100 грамм ұн қостым. Ұнның тығыздығы әртүрлі болады, соған да мән беріңіздер. 750 грамм, 850 грамм ұн қосамыз. Қамырды қатты тығыз немесе жұмсақ қылмаңыз. Илеп болған соң салафанмен немесе қақпақпен жауып, жылы жерге 2-3 сағатқа қоямыз. Бір сағат өткен соң қамырды алып, тағы да бір рет басып аламыз. Жылы жерге шамамен 1-1,5 сағатқа көтерілгенше қоямыз. Қамыр көтерілген соң булочкаларымыздың көлемдері бірдей болу үшін таразының көмегімен 90 грамм қылып өлшеп аламыз. Видеодағыдай түйіп аламыз. Тағы да көрсетіп жіберейін. Противенге қойып, бетін орамалмен жауып, 20 минутқа көтерілгенше алып қоямыз. Осы аралықта пешті қыздырамыз. 20 минут өткен соң жұмыртқаның сары уызына 2 ас қасық сүт қосып араластырып аламыз. Өзіңіз көріп тұрғандай қамырымыз тағы да кереметтей көтерілді. Енді бетіне жаңағы сары уызды жағып шығамыз. Сонда біздің булочкаларымыз піскен уақытында қып-қызыл әдемі болып шығады. Алдын ала 190-200 градуста қызып тұрған пешке 40 минутқа пісіруге қоямыз. Пештің градусын өзіңіздің пештеріңізге лайықтап қоясыздар. Осымен біздің булочкаларымыз дайын, өте дәмді, үлпілдек және қызыл әдемі болады. Осы рецепт бойынша жасап көріңізге кеңес беремін. Ас болсын. Видео рецепт ұнаған болса, достарыңызбен бөлісіп, каналға тіркеліп қойыңыз. Маған сіздің қолдауларыңыз маңызды. Сіздермен бірге болған дәміткен.